Ислам бұл шын мәнісінде 14 ғасырдан астам уақыт жер бетінде болған кезінде көптеген жақсы үлгілерге мысал болған. Біз бұны ислам тарихынан жақсы білеміз. Мұхаммед пайғамбардың өмірінен жақсы білеміз. Адамдардың арасында қарым-қатынас тұрғысынан жақсы білеміз. Тәрбие тұрғысынан жақсы білеміз. Тазалық тұрғысынан жақсы білеміз. Яғни, былайша айтқан кезде исламның ішінде, ислам қағидаларының ішінде, Құранның, хадистің немесе ислам нормаларының ішінде ешқандай адамзаттың өркениетіне, дамуына қайшы келетін, тежейтін ешқандай құбылыс жоқ. Себебі бұны біз орта ғасырларда, енді көбінесе орта ғасырда айтуға тура келеді. Себебі орта ғасырлардағы ислам мұсылмандардың ішінен шыққан дана ғалымдардың пайда болуынан көреміз. Фарабилердің, Ибн Синалардың, Ұлықбектердің, жаңағы Ибн Рушдтердің шығуы бұл бүкіл әлем үшін өте үлкен бір жаңалық болған, өте үлкен бір бағыт-бағдар болған. Қазірге дейін көптеген Еуропа мемлекеттері осыны пайдаланады. Мынау Бадлидің бір айтқан сөзі бар, Еуропаның осы өркениеті исламға қарыздар деп. Себебі неге? Себебі мұсылманшылдық бүкіл өркениетке шырақ болды, жарық сәуле түсірді. Өйткені адам кім болу керек, құлшылық қандай болу керек, оның ішінде адамзаттың игілігі не, соны ислам жақсылап түсіндіріп берді. Бірақ енді біз қазір неге бұндай жағдайға түсіп кеттік деген сұрақ туындайтын болса, біз исламның рухынан алшақтап кеттік. Себебі исламның ішкі мазмұны бұл адамның ішкі өзін-өзі тәрбиелеуімен қатар жүретін дүние. Қазір біз тек қана сыртқы формаға жүгініп, исламның ішіндегі жаңағы үндеулерді онша назарға асырмайтын болдық. Ғылым деген мәселе исламда терең деңгейде қарастырылған. Ең бірінші аят оқу деп түскен. Қазіргі мұсылмандар неге оқуға тырыспайды? Неге ол жаңағы өркениетке талпынбайды? Неге технологиялармен және ғылыммен айналыспайды, шұғылданбайды? Соның нәтижесінде ислам әлемінде дағдарыс болды. Мұсылмандар тек қана исламның сыртқы қабығына жармасты, формасына жармасты, киіміне жармасты. Соның арқасында исламның мәнінен айырылып қалдық. Мұсылмандардың бір-біріне деген қарым-қатынасынан, бауырмашылығынан айырылып қалдық. Жаңағы қоғамдағы бір-біріне деген қол ұшын созу деген мейірімділіктен айырылып қалдық. Ақыр аяғында жаңа дамыған қоғамдар, өркениетті қоғамдар, технологияны қолына алған қоғамдар, басқа да мүмкіндіктерді қолында бар қоғамдарға қызмет ету деңгейіне түсіп кетті. Яғни Құдайдың ең ұлық нығметіне ие бола тұрып, соның қадірін білмей, мәнін түсінбей басқаларға қызмет ету деңгейіне. Мүмкін бұл мұсылмандарды ояту үшін бір ескерту де шығар. Болашақта мұсылмандар исламның рухына қайтадан оралуға тырысу керек. Себебі бір ғалымның айтқаны бар, мен Еуропаға бардым, исламды көрдім, мұсылмандарды көрмедім. Мен шығысқа бардым, мұсылмандарды көрдім, бірақ исламды көрмедім. Бұл не деген сөз? Еуропадағы тәртіп, Еуропадағы тазалық, жүйе, жаңа өзінің жұмысына деген жауапкершілік, жаңағы мемлекетке деген жаңағы сүйіспеншілік, бұлардың барлығы исламның мәні. Ислам. Ал шығыс қоғамда мұсылмандарды көрген, мұсылман формасы, мұсылман мешітке барады, намазын оқиды, бірақ оның ішінде тазалық жоқ. Оның ішінде мейірімділік жоқ, мейірбандылық жоқ, бауырмашылдық жоқ. Топ-топқа бөлініп, бірін-бірін өлтіріп, бір-бірінің қанын төгіп, өзінің азаматтарының өзінің азаматтық соғыс жасап, өз бауырларын өздері қатыгездікпен қан қырғынға ұшыратып жатыр. Бұлардың барлығы исламның мәнін түсінбегендіктен. Инна минуна ихва дейді Құранда. Мұсылмандар бәрі бір-біріне бауыр дейді. Ал қанын қазір бауырмашылдық. Барлық мұсылмандар бөлініп алған, жамағаттарға, топтарға, радикалды топтарға бөлініп алған, бәрі керемет жасағысы келеді, бірақ басқаларды жоққа шығарады. Ал бұл өз кезегінде исламның, адамзатқа Алланың жіберген ислам қағидасының ішіндегі мазмұнға қайшы. Оның ішінде уағыздау тәсілі бар, методтары бар, жеткізу методтары бар, кешіру методтары бар, бір-бірін кінәлау методы ешқандай жоқ. Пайғамбардың өмірінде де сондай жағдайлар. Келе салып, бәй сендер кәпірсіңдер, мен ғана мұсылманмын деп шыққан жоқ. Ол келіп, қаншама мұсылманшылыққа келтіру үшін адамдарды уағыздады. Шыдамдылықты, табандылықты, төзімділікті бағыт танытты. Ал қазір не тәкфиристер дейді, мынау істер дейді, адамдарды кәпір деп кінәлап өлтіреді, кәпір деп кінәлап қолындағысын тартып алады, кәпір деп кінәлап жанын қияды. Бұның барлығы мұсылманның мазмұнына қайшы. Яғни біз мұсылманшылдықты теріс жағынан, теріс мағынада түсініп қалдық. Яғни солай түсіндіріп жатыр. Мүмкін бұл жоспарлы болуы мүмкін, бірақ дегенмен жалпы мұсылмандар осы нәрсені назарда ұстау керек. Бірінші мұсылман болу үшін исламның мазмұнына ие болу керек, рухына ие болу керек. Содан кейін ғана форма келеді. Ал сыртқы қабығына жармассақ, ол бізді шпаққа шығармайды.